Ассалаумағалейкум достар, мен бүгін сіздерге КСРО жайлы айтамын. Сонымен кеттік. Қазан төңкерісі және Ресейдегі большевиктердің билікке келуі. Ресейдегі ақпан революциясы монархияның жойылғанымен елдің өміріндегі түпкілікті мәселелерді шешуге асыға қойған жоқ. Соғыстың ақырына дейін жеңу ұстанымын көздеген уақытша үкімет Майданға миллиондаған солдаттарды жіберіп жатты. Соғыстың титықтаған Ресейдің селолары мен қалаларының еңбекші бұқарасы 1917 жылы күзінде буржуазиялық уақытша үкіметтің саясатына жаппай наразылықтарды білдірді. Майданға солдаттардың басым көпшілігі және Ресейдегі халық бұқарасы барлық билік кеңестерге деген большевиктік ұранды қолдады. Сондай-ақ большевиктердің қатары жылдан өсіп 1917 жылдың қазан айында 350 мыңға жуықтады. 25 қазанда кешқұрым большевиктердің сенім отряды қысқа сарайды қоршап алды. 26 қазан сарайды басып алды да уақытша үкімет мүшелерін тұтқындады. Екінші жалпы ресейлік съезде бүкіл биліктің жұмысшы, солдат және шаруа депутаттарының кеңесіне өтетінін жариялады. Съездің алғашқы үкіметінің құрды. Съезд шешіміне ол халықтық комиссарлық кеңесі, ал үкімет мүшелері халық комиссарлары деп аталынады. Халық комиссарлар кеңесінің төрағасы болып Иванович Ленин сайланды. Кеңестің дәуір кезеңінде Ленин және тұлғасы мен жасаған істері саналмақ түгілі қатты оялмаған әсіреленіп көрсетіледі. Кейбір жағымсыз қасиеттерді мүлдем айтылмайды. Бүгінгі таңда Лениннің жеке тұлғасы мен жасаған істері қайта құрастырылуға дегенмен де барлық пікірлерге мыңдаған келіп саяды. Ленин сияқты ұлы саясаткерлердің ешқайсысы дүниежүзілік тарих барысында өзгертуге мұндай ықпал жасай алған жоқ. Кеңес үкіметінің алғашқы жүргізген шаралары. Кеңестік съездер елді кеңестер съезінің арасында биліктің жоғарғы ұйымы бүкіл ресейлік орталық атқару комиссиясын сайлады. Қазан төңкерісінің табыстарының баян ету үшін бейбітшілік қажет еді. Бұлай соғыстың созылуы революциясының жойылуына қатер төндірді. Жас кеңес мемлекетінің тұңғыш актісі бітім туралы декрет болды. Кеңес үкіметінің барлық соғысушы халықтар мен олардың келіссөздерін бастауы ұсынды. Екі министрлік таратылып, ішкі істер мен еңбек жол қатынасы, халық комиссариаты, контрфилиямен және ірікті сайлаумен күрес жөніндегі бүкіл ресейлік төтенше комиссиямен және ірікті сайлаумен күрес жөніндегі бүкіл ресейлік төтенше комиссия және жұмыс шаруа министриясы құрылды. Жер туралы декрет. Жер туралы мәселе көп миллиондаған орыс шаруаларына қатты мазасыздандырды. Кеңестің екі ресейлік съезі жер туралы декретті бекітті. Декрет помещик және меншік тез арада және ақысыз жерге ауыстырылды. Жарияланды. Жерді сатып алуға және жалға беруге тыйым салынды. Жалпы еңбекті қолдануға рұқсат етілмеді. Облыстық және комитеттік шаруалардың арасында жерді жан басына немесе еңбекке қабілетті адамдардың санына қарай бөлді. Азаматтық соғыс және интеллигенциясының басталуы. 1918 және 1920 жылдарда Ресейде әртүрлі әлеуметтік топтар арасында саяси билік үшін қарулы қақтығыстар болып жатты. Көтерілістер қазан төңкерісінде жеңіске жеткен большевиктер партиясы мен билікке айырылған күштердің арасында қарсыласу салдарынан азаматтық соғысқа айналды. Ресейдегі азаматтық соғыстың 4 кезеңге бөлінуі болды. 1918 жылдың көктемі мен күзі аралығы. 1918 жылдың күзі, 1919 жылдың көктемі, 1919 жылдың көктемі, 1920 жылдың көктемі, 1920 жылдың көктемі мен күзі аралығы. Контрреволюциялық алғашқы қарулы қақтығыстың 1918 жылы 18 ақпанда Германия әскерлері бастады. Қысқа уақыттың ішінде олар Балтық бойын, Белоруссия жерін, Украинаның едәуір бөлігін басып алды. Брест бітіміне қарамастан неміс әскерлері Украинды, оңтүстік Ресейді, Қырым мен Кавказды шабуылды одан әрі жалғастыра берді. Олар Қырым түбегін Ростовтың өздеріне қаратты. Румыния Берсаванияны басып алды. 1918 жылдың көктемінде Мурманск, Архангельск, Владивосток қалаларын ағылшын және жапон десанттары түсірілді. Кавказға Түркия
әскерлері басып кірді. Интерваттар 45 мыңдық Чехословакия корпусын жаңадан орнаған кеңес үкіметіне қарсы күш ретінде пайдаланбақ болды. Қиыр шығыс арқылы Францияға жөнелтілмек болған Чехословакия әскерлері тиесілген вагондар 1918 жылдың көктемінде Пенза мен Владивосток аралына қамтыды. Чехословакия корпусына арқа сүйеген ақ гвардияшылар зорлық-зомбылықты күшейтті. Олар Еділ бойы мен Сібір кеңес үкіметін құлатты. 1918 жылдың қаңтарында азамат соғысына қарсы бағытталған жұмысшы шаруа қызыл әскерлер тобын құруға жөніндегі үкімет нұсқауына сәйкес әскери бөлімшелерде құрыла бастады. Бастапқы кезеңде қызыл армия бөлімшелері еріктілерден тұрды. 1918 жылдың мамырының аяғында кеңес үкіметі жалпыға бірдей әскери міндет енгізіп, армияның саны мен сапасын, рухани және сезімін көтерді. 1918 жылдың қарашада болған революция нәтижесінде Германия жеңілгенін мойындап тізе бүкті. Осы жағдайда кеңес үкіметі пайдаланып Брест бітімінің күшін жойды. Азамат соғысы жағдайындағы кеңес үкіметі төтенше саясатына көшуге мәжбүр болды. Кеңес үкіметінің тарихында ол әскери коммунизм саясаты деп аталды. Бұл саясат бойынша жаппай еңбек ету міндеттелді. Қалалардағы өнеркәсіптік орындардың жұмысшылар ақысыз еңбек етіп тегін азық-түлік пен көлікті пайдаланды. Астық саудасын тыйым салды. Ірі орта шағын кәсіпорындары мемлекет бақылауына алынды. Мемлекетшілдік меншіктеу күшейіп, азиялық түлекті күшпен алу, сауда-саттыққа, рақымдыққа тыйым салу, ақша айналымын тоқтату, басқа да төтенше іс-әрекеттердің кеңінен етек жайды. Барлық партия мүшелері әскердің жағдайын деп әскери әкімшілік басқару жүйесін қалыптастыруда түрткі болды. Әсіресе әскери кеңес органдары төтенше құқық берілді. 1919 жылы кеңес үкіметі зор қауіп тудырған шығыс аймақтарындағы колчак күштері болды. 1919 жылын жазда қызыл армия оларды талқандап Қызыл Қазан, Бургуслан, Фермер, Екатеринбург, Чехословакия қалаларын босатты. Красноярск қаласы түбінде колчак тұтқындалып кейін атылды. 1919 жылдың жазында генерал Деникин бастаған ақ гвардияшыл топтар Кубан, Терек, Дон өзендерінің алқаптарындағы Қырым түбегін, Днепр өзенінің сол жағалауындағы Украина жерлерін, Мәскеу түбегіндегі Орела, Тула қалаларын басып алып, зор қауіп туғызды. Қызыл армия 1919 жылдың қазан айында Орел мен Воронеж, 1920 жылдың қаңтар айында Донбасс және Ростов қалаларын босатып, Деникин армиясының қалаған тобына Норвегская фортециясын тасқындырып, үлкен жеңіске жетті. Кеңес үкіметі Ресейдегі солтүстік Каспий теңізінің жағалауын, жетісу өңірлерін босатты. 1920 жылдың көктемінде кеңестік Ресей Польшаға қарсы соғыс ашып, Варшаваға түбінде сәтсіздікке ұшырады. 1921 жылы наурызда екі ел бейбітшілік туралы бітімге қол қойды. Азамат соғысының КНГВ Вернала тобы 1920 жылдың қазанында жойылды. 1922 жылы қазанда Владивосток азат етілді. Большевиктердің ұлт саясаты Ресейдегі орасан зор қауіп ұлтты ел болды. 1917 жылда қарай Ресейдің тұрғыны халқының 54%-ның орыстан басқа халықтар құрады. Әлеуметтік економикалық даму деңгейі бойынша ұлттық шектер мен аймақтардың жағдайы біркелкі болған жоқ. Ұлттық шектердегі аймақ халықтары орыс патшасының езгісінде болып, қашаннан бері өздерінің ұлттық азаттық үшін күрес жүргізіп келеді. Бірде-бір саяси партия ұлттық мәселені тысқары қала алмады. 1917 жылдың қазан айында қарай большевиктер партиясы өздерінің бағдарламаларының құжаттарына ұлттық мәселелерді шешудің тактикасы мен стратегиясын әзірледі. Ұлттық мәселе бойынша большевик бағдарламаның шын мәнінде іске асқан құжатының басы Ресей халықтары құқығының мемлекеті болып табылды. Бұл құжатта төмендегі ұстанымдар бекітілген. Бірінші, Ресей халықтарының егемендігі мен теңдігі. Екінші, Ресей халықтарының дербес мемлекет құрудағы бөлініп алған деңгейдегі өзін-өзі билеу құқығы. Барлық және кез келген ұлттық деңгейге артықшылықтар мен шектеулер жою. Ресей аумағында аз ұлттар мен этнографиялық топтардың еркін дамуы, КСРО-ның құрылуы, ұлттық автономия мәселелері. Азамат соғысының жылдарында кеңес мемлекетінің арасында әскери, саяси, бейбіт қатынастар қалыптасты. Кеңес мемлекеттері бірлігін одан әрі тұрақтандыру мақсатымен
мемлекеттік құрылымды өзгерту міндетін қолға алып, оның нәтижесінде Кеңес Социалистік Республикалар одағын КСРО-ға жөніндегі пікір білдірді. Бұл кезде РСФСР-ның құрамында башқұрттар, татарлар, қазақтар, қалмақтар, автономиялық республикалық бар болатын Украина, Белоруссия республикалары және Кавказ Федерациясы егеменді елдер ретінде өзгеше бөлек өмір сүрді. Кеңестік республикасының жаңа бірыңғай мемлекеттік бірігуі. Кеңес республикасының жаңа бірыңғай мемлекеттік бірігу үдерісі өте күрделі жағдайда болды. РФ, КСРФ және басқа да тәуелсіз кеңестік республикалар Украина, Белоруссия, Грузия, Армения және Әзербайжан арасында бірлестік формасы іздестіру тіптен күрделі болды. Орталық Азия кеңестендіру ауыр жағдайға жүрді. Халықтық комиссар Сталин автономияландыру идеясын ұсынды. Оған сәйкес Украина, Белоруссия және Кавказ республикалары РКФСР құрамына автономия түрінде кіретінін айтылған. Ленин Сталиннің жоспарын қолдамады. Ол кеңестік республикалардың ерікті одағы негізінде бірігудің жоспарын ұсынды. Лениннің пайымдауы бойынша одақтық мемлекеттер еркін бөлініп шығуы және аштық түрде оған қол жеткізу құқығын сақтай отырып егеменді мемлекеттердің федерация ретінде құрылуы тиіс болды. 1922 жылдың 30 желтоқсан күні Мәскеуде Кеңес республикаларының бірінші съезі шақырылып, Кеңес Социалистік Республикалар одағын құру жөніндегі мәлімдеме мен келісім жарияланды. КСРО-ның құрамында РФ, КСРФ, Украина, КСР, Белоруссия, КСР, Кавказ Федерациясының болды. Кейінірек оған Өзбек КСР және Түркімен КСР, 1925 жылы Тәжік КСР, 1929 жылы Қазақ және Қырғыз КСРлері 1936 жылы қосылды. 1936 жылы Кавказ Федерациясының таратылып Армения, Грузия және Әзербайжан республикалары жарияланды. Тікелей КСР-ның құрамына енді 1924 жылдың қаңтарында КСР-ның екінші съезі одақтық конституция қабылдады. Индустрияландыру және ұжымдастыру саясатының бұрмалауы мен оның салдары азамат соғысы аяқталып бейбіт тіршілік орнаған кезде жаңадан құрылған елдің жағдайы өте ауыр болды. 7 жылға созылған үздіксіз шайқастар Ресей елін бұрын болмаған дағдарысқа ұшыратты. Елдегі өнеркәсіп әбден құлдырап, халықтың қажетін қанағаттандыра алмады. Еңбек өнімділігі төмендеді. Шикізат пен отан жетіспей қалды. Жол қатынасы үзілді. Партияның әлемдік революция болды деп үмітті аяқталмады. Партияның өз топтарға жіктеліп, Сталин бастаған топ социализмді бір елдің көлемінен құру болды деген пікірде болған. Заселева бастаған топ оған қарсы шықты. Заселеваның пікірінше социализмді бір елдің көлемінде құру мүмкіншілігі Еуропа мен ақш-тағы революциялар жеңген кезде ғана жүзеге асады. 1921 жылдың ақпанының наурызына дейін революция тірегі болған Крыш-Жолтан қаласындағы әскердің көтерілісі шаруалардың толқулары ереуілде басталды. Партия қиын жағдайда шығу жолын әскери коммунизм саясатын бас тартып жаңа саясатқа шенуді таныды. 1921 жылы РКФ-ның 10 съезінің шешіміне сәйкес елде жаңа экономикалық саясат енгізілді. 21 мен 25 жылдар аралығында экономикалық саласында қалыптасқан әскери тәртіпті жеңілдету әрекеттері іске асырылды. Онда салықтық мөлшерін бұрынғыдан 2 есе төмендету, еркін сауданы енгізу, ұсақ және орташа кәсіпорындар мен жеке меншікке бару, банк жүйесін қолға алу, ақша реформасын іске асыру, жердегі жалға беру және оның есебінен азаматтық жұмысқа тарту, шетелдік капитализмнің енгізіліп, аралас кәсіпорындардың ұйымдастыру мәселелерін қаралды. Жаңа экономикалық саясат ауыл шаруашылығы тұрақтан тұрып шаруалардың әл-ауқатын көтерді. 20 ғасырдың соңында Иосиф Сталин тобы және экономикалық саясатты тоқтатты. Енді социалистік құрылыс қарқынды жүрді деген сенімде болды. Бұл үшін тез арада ауыл шаруашылығын жаппай ұжымдастыру саясатына көшіру жоспарланды. Социалистік индустрияландыру бағытының 17 ғасыр съезінде 1925
жылы белгіленді. Бұл бағытты 5 жылдық жоспар бойынша іске асыру кезінде не көзделді? Индустрияландыру саясаты ауыр өндірісті, әсіресе оның негізгі буыны машина жасау саласында дамытуды көздеді. Индустрияландыруға сүйеніп барлық шаруашылық салаларды жандандырып, елдің қорғаныс қабілеті тұрақталды. Бұл КСРО-ның экономикалық қорғаныс қабілеті тұрақталды. Бұл КСРО-ның экономикалық тәуелсіздігін тұрақтандырудағы жаңа қадам болды. 5 жылдық жоспарының іске асырылу нәтижесінде 28 бен 32 және 33 бен 37, 38 бен 42 жылдары КСРО ірі өндірістік табыстарға жетті. Соғысқа дейінгі 12 жылдық шамасында 9 мамыр ірі кәсіпорын саналды. Индустрияландырудың барлық ауыртпалығын шаруалар көтерді. Олар салық төлеу, замиға жазылу, қолда бар қаржыларын қымбат азаттық индустрияландыру қорына өткізу арқылы өнер кәсіпорнын дамыту күшпен тартылды. Ауылда жаппай ұжымдастыру саясаты да зорлық іске асырылды. Бұл саясаттың барысында көптеген аймақтардағы заңсыздық, зомбылық, лаңкестік әрекеттер белең алды. 1930 бен 31 жылдары ауылдағы 381 мың бай мен кулактың мал-мүлкі тәркіленіп, өздері отбасымен бірге жер аударылды. Ауыл шаруашылығы ұжымдастыру бұл Кеңес одағы бойынша жүргізілді. Қазақстан 28 жылдың күзінде 696 ірі байлар мен жартылай феодалдардың мал-мүлкін тәркілеп, зорлықпен тартып алды. Бірінші 5 жылдықтың соңында КСРО-дағы шаруашылықтардың 61%-дан 5%, ал екінші 5 жылдықтың соңында шаруалар отбасылардың 93%-і ұжымдастырылды. Ұжымдастыру мен индустрияландыру капиталистік қоршау жағдайындағы кеңес мемлекетінің өзара байланыстырылу жүргізілген шаруалардың ірі болды. Оның салдарынан біріншіден жеңіл өнеркәсіп және тұтыну салдары арта қалуына әкеліп соқты. Екіншіден басы бос шаруалар күш көрсету ауыл шаруашылығын дағдарысқа себепші болды. Үшіншіден тұрғын халықты ғасырлық қалыптасқан өмір қалпын күшпен сандырды. Төртіншіден жоғарыдан орталықтандыру және қатаң түрде жоспарлау барысындағы әкімшілік басқару жүйесінің кең қанат жаюын туғызды. Бесіншіден ұжымдастыру шаруалары алған жер үлесін малынан, еңбек құралынан айырды. Оларға ұжымдық, бригадалық және бөлістік теңгермелі еңбек сипатын таңдады. Олар шаруасын қожайын болудан қалды. Бұл саясаттағы кемшіліктер мен қателіктерді қарамастан жаппай ұжымдастыру КСРО-ның еңбек өнімділігінің өсуіне, ауыл шаруашылығындағы өнімнің артуына, азық-түліктің молаюына аз үлесін қосты. КСРО-дағы тоталитарлық жүйенің орнауы. Ресейде тоталитарлық жүйе бірден қалыптасқан жоқ. Онда пайда болу мен қалыптасу басқарушы партияның даму тарихымен тығыз байланысты. Ресей коммунистік партиясының мемлекеттік партияға айналуы азамат соғысы жылдарынан басталды. 1917 жылдың қазан төңкерісі басталып, халықтың тұтастығын білдірді. Кеңес үкіметі органдарының қатар әрбір өзде болыстарға губерниялар, партиялық ұйымдар, атқару органдарының басым бөлігі әкімшілік істерге тікелей араласты. Большевиктер партиялық әкімшілік атқару органдарының жұмысына араласу партия мүшелерінің түпкілікті жаңа руына себепкер болды. 1920 жылдың соңында большевиктер партиясының қатары өсіп 1,2 миллион адамға жетті. Жаңадан қабылданған партия мүшелерінің басым көпшілігі сауатсыз болғандықтан олардың қатаң тәртіпке бағынуын қадағалады. Көптеген оппозициялық топтармен күресті басынан кешірген партия мүшелері партияға жат идеялардан аулақ болуға тырысты. Ескі партия мүшелерінің қатары әртүрлі себептерге байланысты жылдан жылға азая берді. Олардың көпшілігі партиялық тартыстардың барысында жойылды. Большевик партияның мемлекеттік құрылымының әкімшілік әміршіл басқару жүйесіне айналды. 18 ғасырдың шешімдерінен кейін жүзеге асты съездің хаттамасы негізінде партия тікелей мемлекеттік және шаруашылық мәселелерін басқару құқығы алды. Мұның арқасында жоғарғы партия басшылары шексіз билікке ие болды. Қатардағы коммунистер
жоғарылардағы партиялық органдардың шешімдерін мүлтіксіз орындауға тиісті болды. Кеңестік органдардың бөлімшелерімен қатар дәл сондай партия бөлімшелері құрылып, сөйтіп партия коммунистері кеңестік органдардың жұмысына араласып, әкімшіл-әміршіл билікті қолдады. Кеңес органдарының жұмысы көпшілік жағдайда формалары түрде жүргізілді. Кеңес органдарының шешімдері партия комитеттерінің қолдауы нәтижесінде ғана іске асырылатын болды. Мекемелерде оның орталығы комитетте бағынатын партияның бақылау комиссары құрылды. Партия мемлекеттік басқару ең басты партияның бас хатшысы Сталин тұрды. Жеке адамға табынудың барынша күшейту үшін 18-ші съезде демократиялық орталықтандыру мәселесі қарастырылды. Бұған сәйкес шешім қабылдау кезінде азшылық қарастырылды. Бұған сәйкес шешім қабылдау кезінде азшылық көпшілікке сөзсіз бағынып, жоғарғы партияның басқару органдары қабылдаған қаулыларды барлық партия мүшелері мүлтіксіз орындауға тиісті болды. Әкімшіл-әміршіл басқару жүйесінің күшеюі жазалау органдары құқықтарын барынша кеңеюімен қалыптасты. 1929 жылдың бастап аудандық партия комитеті бірінші хатшысы, аудандық басқару комитетінің төрағасы және біріккен мемлекеттік саяси басқарма мекемелерінің өкілеттігін құрылған үштік тройка ұйымдастырылды. Бұл топқа күдікті адамдардың ісін сот тарап жауапқа тартуға құқылы болды. 1932 жылдан бастап барлық ауыл тұрғындары төлқұжатсыз тек ауылдық кеңестік тізімдер арқылы өмір сүреді. Сөйтіп ауыл тұрғындары қалаған аймақтарға көшіп бару құқығынан айырылды. Милиция, біріккен мемлекеттік саяси басқарма органдарының қатарында қызметшілердің сан құрамы көбейіп, олар ішкі істер халық комиссиясында бағындырылды. Комиссия құрамында ерекше кеңес ешбір сотсыз өздері кінәлі деп есептеген адамдарды жазалауға құқылы болды. Жазалау Сталиннің әрекеттерінің сын көзбен қарайтылғандарға қолданылды. Қазан төңкерісінен бастап партия берік топтасқан, қатаң тәртіпке негізделген әскери ұжымдық ретінде қалыптасты. Революциядан кейінгі партия мен кеңестер құрамында миллиондаған революциялық солдаттар мен матростар кірді. 20-30 жылдардағы партия қатарында қосылған жастар партиялық қатаң тәртібін бағынды. Партияның көмекшісіне айналып, кеңестік демократияның бір-біріне ішкі мазмұн өзгерді. Жаңа билік көсемдердің диктатурасы, ал салы мемлекеттерді зорлық-зомбылық заңсыздандыру біртіндеп белең алып, мылтық адам күш көрсете бастады. Әкімшіл-әміршіл басқару жүйенің тұрақтануы жеке адамға табынуға, оның шексіз билікке бағынуға мәжбүр етті. Сталиннің зобалаң кінәлі деп табу саясатын жала жабу, жазықсыз азаматтарды тұтқындау, жер аудару, абақтыға жабу күнделікті іске айналды. КСРО-да 30-59 жылдар аралығында сотталғандардың саны 3788,234-тен асқан, оның ішінде атылғандардың саны 7.806,6098-ге жеткен. Ал шындығында халықтың жауы деген атақталған миллиондаған жазықсыз адамның өмірі қиылған. Қазақ жері қылмыстардың қамтитын лагерлер аймағына айналды. Орталық Қазақстан аймақтарының Қарлаг, Жезқазған, Стефолк, Озерлак деген КСРО-ның ішкі істер министрлігіне бағынатын лагерлер қатар Қазақстанның ішкі істер министрлігіне бағынатын 70-тен астам лагерлер мен кафелерлар құрамында. Карталық жер көлемі Франция мемлекетінің жер көлемімен бірдей болды. Коминтерн және оның рөлі. Бірнеше дүниежүзілік соғыс, екінші интернационалдық ыдырау жағдайы, жұмысшының табының халықтың біркінің арасында әлсіреу байқалды. Әртүрлі елдер коммунистерінің арасында жеткілікті түрде тығыз байланыстар қалыптаса қоймады. Сондықтан да коммунистік интернационалдық халықтар ұйымын құру қажетін пайдаланып болды. 1919 жылдың 2 наурызында Мәскеу қаласында 30 елдің өкілеттері қатысқан халықаралық коммунистік конгресс болып өтті. Оған қатысушылар 4 наурыз күні халықаралық коммунистердік интернационалды 19 бен 43 жылдың орталығында құруға шақырды. Лениннің буржуазиялық демократия және пролетариат диктатурасы туралы
тезистерді қабылдады. Конгресс коммунистердің интернационалды атқарушы комитеті сайланды. КИЯК-тың шешімдері коммунистерге кірген барлық партия мүшелері болды. Коммунистің екінші конгрессінде, яғни 1920 жылдың шілдеден тамызы комитеттің екінші конгресі болды. Комитеттің қабылдауында 21 шартты жарияланды. Комитеттердің қабылдау қажетті шара пролетариаттық диктатурасын мойындауы, партия құрамын демократиялық социализмнің кемірдей тартып күресін жасырым және жария түрлерде үйлесімді болып табылды. Сталин саясатының құралына айналды. 1943 жылдың мамыр айында комитет таратылды. 29-30 жылдарда КСРО-ның сыртқы саясаты. Қазан төңкерісін жеңілгеннен кейін кеңес үкіметі орталықта шығармалып жатқан шығыс елдерді үндеу жасалып, жаңадан құрылған жас үкіметті қолдауға шақырып бітім жасауға дайын екенін мәлімдеді. 21 жылдың Түркия келісімдерді қол қойылды. Осы шарттың нәтижесінде кеңес үкіметі халықаралық империализмнің шебін бұзып шықты. Кеңес үкіметі патшалық Ресейдің кезіндегі барлық теңсіздік шарттардан бас тартып, бұл елдермен достық тепе-теңдікті негізіндегі келісімге қол жеткізді. 1921 жылдың наурызында кеңес ағылшын сауда келісіміне қол қойылып, екі ел арасында дипломатиялық байланысты дайындады. 1922 жылдың сәуірінде Рапиплё қаласы әскери саяси ынтымақтастыру туралы құпия хаттама жасаған. Кеңес герман сауда келісіміне қол қойған. 1924 жылы Британия, Франция, Италия, Австралия, Норвегия, Швейцария, Дания, Грекия және кеңес үкіметінің мойындайтындықтарын мәлімдеді. 33 жылда ақш КСРО арасында дипломатиялық қатынастардың орнауы туралы келісімшарттар жасалды. 34 жылдың 18 қыркүйегі КСРО ұлттар лигасы мүшелеріне қабылданды. Бірақ 40 жылы Финляндия шабуыл жасаған КСРО ұлттық лигасы шығарылды. Сөйтіп, екінші дүниежүзілік соғыс басталып, 45 жылы екінші дүниежүзілік өтіп, бұл соғыста КСРО жеңді. Сөйтіп, 1986 жылы желтоқсан оқиғасы болды. Бұл соғыста КСРОлар жеңді және 1991 жылы кеңес үкіметі құлап, оның орнына жаңадан империялар құрыла бастады. Достар, видео ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, енді келетін видеоларымды күтсеңіздер, аман сау болыңыздар.